Достар, сәлеметсіздер ма? Кішкене видео ұзақ болады. Мен бір досым енді киім балаларға, киім сату мен айналасы бастап кетті. Мен кішкене видео шығарамын деп шештім. Я, мен бар білгенімді айтам сіздерге. Және мен өзім бұл сферада киім сатып көрген жоқпын, бірақ мен кішкене интернетте тәжірибем болғаннан кейін, интернетті мен 10 жылдан аса білем, мен мұндайлардың бәрін білем деп айтпаймын, бірақ шамалы білем. Мен сол білімімді сіздерге видеомен жеткізгім келіп отыр. Так, инстаграмда киім сатар алдында кішкене мына аккаунтқа мән беріңіздер. Мынаған кішкене, мысалы, сіз егер мына өз қалаңызда сатсаңыз, мысалы Алматы, одежда для малышей, немесе балаларға киім деп атын ыңғайлы ретінде қойыңыз. Мына жерге ыңғайлы ретінде болу керек. Және мына авасы да кішкене ыңғайлы болу керек. Яғни адам көргенде, аха, мына балаларға арналған киім, яғни цепляющий емес, жалпы бір түсінікті болатын киім болу керек. Осының мысалы кішкентай түрін обрезка жасап аваға қоюға болады. Иә, біз бірінші сабағымыз осы ыңғайлы ат болу, адамға бірден білу не магазин екенін, және аватарға да ыңғайлы түрі болу. Және екінші, мына описанияға сіздер енді фото салып білесіздер, описанияны толтырып білесіздер, оның еш қиындығы жоқ деп ойлаймын. Бұл жерге описанияға ыңғайлы ретінде размерін қойыңыз, бағасын қойыңыз. Және бұл жерде мына бір фотосын емес, соның бірнеше фотосын қоюға тырысыңыз. Яғни мынаның жанынан түсіргенін, астынан түсіргенін, жоғарынан түсіргенін деген сияқты, кішкене жанынан, яғни әртүрлі неде болсын, яғни ракурсте. Және бағасын желательно мына жерге де қойып қойған жақсы. Мына кет келген жерге, осы жерге адамдар комментарияда сұрамайтындай. Көбісі комментарияда как заказать деп жатады. Оған да дұрыстап мән беріңіздер комментарияларға. Мысалы мынаны қараңыздар, куртки дети дейді, жақсы өте. Авасы кішкене түсініксіз болғанымен кішкене үлкендету керек. Мен атын банамен айтып кеттім кішкене. Иә, біз бұны өттік сабақ. Так, описаниесін толтыру керек екенін білесіздер, қандай размер, бағасын, және осы жерге де баға қойыңыздар. Фонто деген программа бар. Надписіне картинку десеңіз, шығады ол Play Market-те. Так, бұл магазин кішкене қате жасап тұр, көрдіңіздер ма? Дым жазбаған, дым. Бағасы да, бірақ суреті сапалы, бір жақсысы. Мен айттым ғой, жан-жақ ракурсте түсіргенім, бұл жан-жақ ракурсте түсірген. Және комментарияларды ешқандай жауапсыз қалдырмаңыздар, көрдіңіздер ме? Бағасын сұрап тұр, және наличкада бар ма дейді, яғни қазір алып кететін, соның барлығын міндетті түрде жауап берген абзал. Яғни міндетті түрде, әрине, себебі ол клиенттер қызығып тұр ол товарға. Осындай сурет салмаңыздар. Енді мына сапасыз сурет, мынаңыз не мына, тым сапасыз да жоқ. Осының сапалы түрін салыңыздар суреттер. Сізге директке де жазып жатады соғанда. Сізге директке де жазып жатады соғанда. Нетіп қойыңыздар, қалай директке жауапсыз қалдырмаңыздар. Және Фейсбукпен сопряжить етіңіз, яғни өзіңіздің Фейсбугіңізбен бірге қылдырыңыз. Сонда сізде көп мүмкіншіліктер болады. Соның ішінде кім кірді, қанша адам кірді, қанша адам қарады деген сияқты. Контактіге де сіз осыны қоса аласыздар. Міне телефоныңыз тұрады, почтаңыз тұрады. Сізде барлық контакттар болу керек. Почта да, телефон да, және директте сіз барлығында жауап беріп үлгеру керексіздер. Және описанияда сіз өзіңіз ештеме ойлап таппаңыз. Жалпы сіз енді фантазер не болсаңыз, өзіңіз ойлап тұрыңыз. Бірақ алдағы уақытта да сіз орыстардан қайталаңыз. Міне, самый низкий, ең төмен баға, өндіруші Турция. Балалар, міне описания қызыл болсын, әдемі етіп көшіріп алыңыздар қазақша түрінде. Бұл көшіретін ештемесі жоқ. Міне WhatsApp-та да жазып қойыңыздар, міне ыңғайлы ретінде.
көрдіңіздер ма? Және историяға салғанда мен осы жерді толтырып салдым, мен осы жерді керемет толтырып тұратын жерде. Мынада қазір біреу мынада, а мынада да көп мынаға. Иә, бір жағында комментарийлер болсын мына. Рахмет деген сияқты. Көрдіңіздер ма комментарий? Бе, рахметін айтып отыр. Комментарий сізге сенім болады. Так, біз пополнять етіп бол. Бұл енді қалай тал мына жерде не сіздерде выделить деп тұрады мына жерде. Бұл сол жерде сіз мына жерге мына историяға сала аласыз. Так, Facebook-пен сапрыжать етті үйрендік. Мына жерде біз білеміз, оны қалай табады десеңіз. Мына хэштег одежда для малышей десеңіз шығады мына. Так, осылай іздейсіздер, көп аккаунттар қараңыздар, ерінбеңіздер. Так, малыши қарағанда стиль и качество дейтін, негізінен банағы ұнады маған. Балалар, көрдіңіздер ма? Міне мынаны сапалы, бір ме айттым ғой, бірнешеуін сол. Так, вот, түрлі түсі бар деген мағына. Керемет мына фотосы, бірден сапалы. Стильный костюмчик в наличии, в наличии, слой жазас, материал жазас, дарханда екен, хб деген сияқты. Сосын бағасын жазас, размерін жазас, сонда түсінікті сізде сұрақ туындамау керек. Так, описаниесін толтырып үйрендіңіздер. Так, электронную почту, звандайтындай болу керек, позвонить деп. Позвонить деп, звандайтындай болу керек. Оның барлығын қалай жасайды десеңіз, мен де біліп жүремін де бар, және Facebook-пен де сапрыжать етіп қойыңыз. Енді мен ойлаймын сіздерде енді адрес керек емес, себебі сізде енді үлкен компания емес, сізде бар болған максимум 50 кейім ғой. Так, осы жерге WhatsApp міндетті түрде жазыңыздар, написать, контакт, оның бәрін білеміз. Енді так, фотоның качествосын қою білеміз, бір емес екі фото да қою керек, бағасын жазып, описаниесін толтырып, оның бәрін білеміз. Так, енді бізге клиент қалай табу керек. Клиент табу үшін үлкен, мен сіздерге үлкен не айтам, бірінші тегін түрі, және ол өте жаман түрі десем болады. Тегіннің аты тегін, ол қауіп бар, бір күндер сіздің аккаунтыңыз блокқа кетеді. Мысалы, сіз өз қалаңызда, мысалы, 50 киім бар, сіз өз қалаңызда сатасыз, 50 киімді бүкіл Қазақстанға сатпайсыз. Так, Астана Power дегенге, сіз, мысалы, ретінде, сіздер комментарий жазып кетесіздер. Тематикаға сай жазылған жақсы деп ойлаймын мен өзімнің. Тематикаға сай жазу, мысалы, әдемі тамақ, керемет, жегін көліп тұр деген, жарайсыздар деп осы жерге комментарий жазсаңыз, сіз мана, мен айттым ғой мұны. Балаларға киім 2020 десеңіз, сіздің уже атыңыз реклама, адамдар уже кіріп бастайды. Тікелей реклама жасауға болады, бізден киім сатуға болады, өте арзан бағада, производство, Турция, Китай десеңіз, сонда бірден флоп реклама, бірақ Астана Power-дың админдері сізді ұнатпау мүмкін. Бірақ сіз сағат, са дегенде сіз тематикаға сай жазып, тематикаға сай жазып жатырсыз. Екі түрде комментарий. Ол бір. Және осы жерде подписчиктерді де қарауға болады. Олда да өте қауіпті, Instagram өте жақтырмайды. Сақ болыңыздар. Бірден блокқа кету мүмкіндіктері. Мысалы, жұлдыздарға жазылмаңыздар. Так, осыған ба? Подписаться етуге болады. Запрошына. Ол адам сіз өзіңізге мән бересіз. Так, фейк емес пе? Так, балаларға жазылмаймын. Себебі балалар олар так, көбіне үлкен адамдарға жазыламыз. Үлкен адамдардың аты үлкен адамдар. Мысалы, Алина Янина жазылуға болады. Аватар кісіне де мән беруге болады. Өзімде де көп тәжірибем жоқ мынандай сатуға. Бірақ интернет жалпы сферада тәжірибем болғаннан кейін мен білемін көп бір нәрсені. Екінші клиент табуды білесіздер. Енді платна түрге көшейік. Платна түр дегеніміз, мысалы, Астана. Мысалы, Астана дегенге жазамыз манады. Біз
Осылай комментария жазамыз, бұл платный түрі көбісі 2000-нан 10000 20000 ала береді, ол подписчикке байланысты. Лайк санына да қараңыздар. Так, бұл жерден тірі группа. Көбіне бір 60000 70000 подписчик жоғарынан бастап қараңыздар. Так. Астана Аква, мынау не? Доставку. Жоқ, бұлар жасамай тебе, бұл өз юридически. Астана ТВ дейді. Телеарналар олар жасамайды. Яғни банағыдай жаналық болу керек қой, развлекательный болу керек. Фан-клубыны осылар жасау мүмкін. Фан-клубтар ау, себебі ақша керек оларға. Себебі ца, сіз Астана тұратын, астаналықтарға жасаватсыз, Нұрсұлтанда тұратындарға жасаватсыздар. Бұл ақылы, яғни көбісі айттым, жарнама 2000-нан 1000 теңге келсесіз ғой. Мысал жаза сумка деген керемет атын қараңдаршы. Адам және сумка сатады және Астанада. Өте кәдімгі аты айтып тұр кәдімгі. Абасына да қарап керек емес, абасы да керемет жасалған. Бұл өте ақылы және эффективный түрі, сіз подписчик жинайсыз, одан кейін одан кейін не жинайсыз, клиент табасыз. Және сіз Facebook-ке продвигайт деп шыққаннан кейін, Facebook-пен қосқаннан кейін сіздің страницаңызды осы жерде продвигайт деген шығады. Осы жерде продвигайт. Соны сіз продвигайт етсеңіз, өзің қалаңыз, ол таргетированный реклама деп айтады, өзің қалаңыз таңдайсыз, кімге көрсету керек және қанша адамға, қанша ақша кететінге, алдын ала сіз ақшаңызды, карточкаңызды жазасыз, алдын ала ол Facebook көрсетеді реклама, сосын барып ақшаны алады. Өте эффективный реклама, бұл таргетированный реклама дейді. Продвигайт, ары қарай инструкция бойынша. Так, сіздер енді білесіздер, жалпы детский киім емес, жалпы басқа киімдерді қалай сататын, мен тек детский киімін қалдырғам ғой. Енді көп заттар айтпай да кетуі мүмкін, білетін, өзім білетінімді айтып отырмын. Мен маркетолог емеспін, мен біреудің киімін продвигайт дейтін жоқ, мен жалпы өзім білетінімді сіздерге көрсетіп айтпақша, подписчик санын барынша 5000-ға жеткізіңіз, кішкене бір сенім болу керек сізге. Сізге 100-200 подписчик емес, сізге басқаша қарайды. Мен подписчикті де барынша 200-300-ден асырмаңыз. Публикация да кішкене көп болсын, бір 50 сондай болсын. Көп болса, кішкене сенімді көп болады, подписчик саны көп болады. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.